Тараздағы анаға тағзым орталығында мүмкіндігі шектеулі жандардың қолөнер көрмесі өтті. Мыңға тарта бұйым сатылымға қойылды. Шаһардағы жеті қоғамдық бірлестік азаматтарды қоғам өмірінен шет қалдырмай, өз бетінше кәсіп бастап, білім алуына жәрдем береді. Бүгінде қолөнерге бейімі бар 20 мүмкіндігі шектеулі жан мемлекеттік грантқа қатысуда. Ал 40 шебер қысқа мерзімді оқуға жіберілген. Гүлбану Бөлекбаева екінші топтағы мүгедек Алтай арнайы үйірмеге қатысып, тігіншілікті үйренген. Қазір түрлі сөмкелер, аяқ киім мен балалар ойыншығын тігеді. Осы істі әрі қарай дамытып, табыс көзіне айналдыруды жоспарлап отыр. Бұл үйірмеге менің қатысып жүргеніме 4-5 ай болды. Мен бұл жерде моншақтан неше түрлі сумка, таспаха, неше түрлі зат жасаймыз. Мынандай бас киімдер тіктік, тоқымалар жасадық. Осыны табыс көзі ретінде өзіме қалай табыс көзін табамын осымен.